Елімізде 93 мыңнан астам ер педагог бар. Олардың дені еңбек, дене шынықтыру, тарих сынды пәндерден сабақ береді. Ал бастауыш сыныпқа жетекшілік ететін ер мұғалім туралы естідіңіз бе? Астанада бірінші сынып оқушыларына әріп пен сан үйретіп жүрген ағай бар. Ол 20 жылға жуық уақыттан бері тек бастауыш сыныпқа сабақ береді. Ұстаздың сабағына әріптесім Динара Жақсыбайқызы қатысып айтқан еді. Етеді, уақытты көрсетеді. Мұғалім Бекболат Уәли 18 жылдан бері бастауыш сыныпқа жетекшілік етіп келеді. Биыл 6-шы мәрте 1-ші сынып оқушыларын қабылдаған. Ең алғаш еңбек жолын Қостанай облысында бастапты. Кейін Елордаға қызмет ауыстырған. Алғашқыда бастауыш сыныпқа мұғалім боламын деп ойламаған. Алайда оқуға құжат тапсыру кезінде осы бағытқа қызығушылығы артқанын айтады. Мектеп табалдырығында жүргенде мұғалім болсам деп ойлайтынмын. Өзіме ұнайды кішкентай балалардың келгені. Өйткені бұл балалар бірінші сыныпқа келген кезде өздеріңіз білесіздер, олар әлі жазуды дұрыс білмейді, оқуды білмейді, есеп шығаруды білмейді. Сондықтан біз ең бірінші мұғалім, алғашқы ұстаз оқушының есінде қаламыз деп ойлаймын. Сондықтан осындай шәкірттермен жұмыс істеп жатқаныма өзім қуаныштымын. Мұғалімнің тек өзі емес, оқушылары да риза. Олар бір-бірімен жарысып, ағайын жер көкке сыйғызбай мақтай жөнелді. Біздің мұғалімімз жақсы, бізге ұрыспайды, бізге білім береді, бізге өмірі асханаға апарады. Мен ағайды қатты жақсы көремін. Мен ағайым күшті, білім береді. Ертең өскен соң мұғалім боламын менде. Біздің ағай жақсы, осы сабақты жақсы оқытады. Мектеп табалдырығын енді аттаған оқушылардың мұғалімге деген құрметі, оны жақсы көруі кімнің болсын жүрегін елжіретеді. Ал ұстаздың сабақ беру тәсілі мен осы мамандықты қалап келуі әріптестерінің таңданысын туғызуда. Осындай бір қиын да қызықты маманға ер азаматтың келіп, соның жаңағы балаларға дәріс берудің өзі бір ерекше. Сондықтан да жаңағы 1-ші қыркүйекте біздің бастауышқа ер азамат келді дегенде өзім іштей таң қалдым. Мектеп басшылығы ер адамның бастауыш сыныпқа жетекшілік етуі үлкен ерлік дейді. Бала тәрбиесімен көбіне аналары айналысатынын ескерсек, ер мұғалімнің білім беруі құптарлық іс екенін айтады. Бастауыш сынып деген ең бір жауапты, қиында қызықты мамандықтың бірі. Ал енді осы бастауышқа өзінің шын ақ көңіл ниетіменен, өзінің талпыныс құлшынысымен келген Бекболат Мейрамұлы үлкен ерлік жасады деп есептеймін. Құндылыққа негізделген тәрбиені әрбір сабағынан ол кісінің байқауға болады. 35 оқушыны өзіне қаратып, олардың толыққанды білім алуына барын салып жатқан Бекболат мұғалімнің еңбегі зор. Әр үйдің еркесін тыңдап, оқушылардың дамуына сүбелі үлес қосып жатыр. Бір орында отыруға бейімделмеген балаға 3-4 сағат білім мен тәрбиені қатар беру қиынның қиыны. Динара Жақсыбайқызы, Ернұр Халелов, Астана Таймс.